Амансыздар ма, қымбатты менің көрермендерім. Мен сіздерге келесі бүгінгі сабағымды ары қарай жалғастырғым келіп отыр. Ер мен әйел тақырыбы өте бір күрделі, ұзақ, тарау-тарауға, параграфқа бөлініп кеткеннен кейін, бүгін мен сол тақырыпты ары қарай жалғастырғым келіп отыр. Себебі осы тақырыпта маған өте көп сұрақтар келеді, және осы тақырыпта бізге жаңа отбасын сақтауға, және менің ажыраспа деген хэштегпен әрдайым пост салам, ұрандатуыма осы дәл осы тақырып керек болып отырмаған. Ондай болса, мен сіздермен құралайдың құпияларымен, керемет қылықтарымен ары қарай бөлісетін боламын. Ал кеттік. Ал қымбатты менің сіңлілерім, әпкелерім, мүмкін мен тыңдап отырған, отбасын не үшін сақтаймыз деген сұрақтар келеді. Тіпті мен бала туғымда келмейді деген қыздардан өте көп хаттар келіп жатады. Жасым 30-ға келді, маған өзі өмірім ұнайды. Екі дипломым бар. Баланың шуы, тіпті біреудің аяғының ауырлап қиналып жүргені, біреудің балалармен шулап жүргені маған ұнамайды деген осындай бір қазір поколение дейді ғой, ұрпақ дүниеге келіп жатыр екен. Ол енді ұрпақтардың X, Y, Z поколениялардың әр қайсысының бөлік-бөлікке олардың ойлау қабілеті туралы бөлек сіздерге видео жасайтын болам. Ал қазірге мен сіздерге айтқым келетіні, нағызы әйелді адамды Алла тағала бір өсуге жаратқаннан кейін ана бақытын сезіну деген, әйел бақытын сезіну деген ол әркімнің бір миссиясы деп ойлаймын. Осы дүниеге келген кезде қыз болып жаратылғаннан кейін әдемі отбасын жасап, одан кейін оны ары қарай жалғастырып, ұрпақтың қызығын көру, үлкен бір отбасының анасы болу әрбір әйелдің, әсіресе қазақ әйелінің миссиясы деп ойлаймын. Енді осы отбасын сақтауға қазіргі заманда өте көп бізге ақыл, кеңесші, кітап бәрі көп. Бірақ күнделікті тәжірибеге, практикаға келген кезде кітаптарымызды жауып қойып, бәрін лақтырып, ішімізден бір айдахар ояна ма, жылан ояла ма, жаңа құрттарымыз жыбылдап, таракандарымыз келіп, комплекстарымыз бәрі қаптап кетеді. Біз жаңа өзімізді өзіміз ұстай алмайтын кездер болады. Сондай бір сәттерге мен сіздерге мына әйел мен ер адамның арасындағы болатын оқиғаларға байланысты мен сіздерге бір керемет өзімнің кеңестеріммен бөліскім келіп отыр. Оны Инстаграмда пост қылып та жазған, бірақ оқымаған адамдар болса, повторение мать учения деп айтқым келеді. Мысал мен айтам, әрдайым өзімнің күйеуіммен арамдағы мысалым. Мысалы, таңертең ояндық, күйеуім жұмысқа асығып жатыр. Сосын қарасақ, жаңа Астанада жаңбыр. Жаз айы, енді курткалардың бәрін алысқа салып қойғанбыз қалың киімдерді, бірақ сол бір жеңіл күртешесінің мынандай замок істемей тұрған. Бірақ ол мені бір ай бұрын ба, бір екі апта бұрын ба айтқан, менің замогымды жөндетуге апарып келді. Бірақ мен жаңағы бала шағамен өйтіп бүйтіп ұмытып кеткем, енді күртешемді жаңа кие салайын деген кезде замок істемейді. Замогы бүйтіп салаңдап тұр. Сол жерде ол бүкіл менің жаңа ата-бабам албан атамнан бастап пұтшытымды ұрысып, менің салақ әйел екенімді, ештеңкеге жарамайтынымды, қолымнан түк кемейтінін, өстіп, дарылдап, мәз боп, елді тәрбиелеп жүргенімді, одан да өзінің бір дал күйеуіне ие боламайтынымды, әйтеуір бүкіл нәрсені сол кезде айтады. Бүкіл ашуын жаңа маған деген сол күрткенің замогына келіп тіреледі. Сол кезде менде ішімде жаңағы менің де айдахарым бар ғой, ол да оянып кетеді. Бірақ мен соны жаңағы жұмысқа кетіп бара жатқан адамға лақтырмай, шығармай, ол жерде айтатын фактілерінде, аргументтерінде толып тұр. Қанша күннен бері үйге қонақ келгенін, жаңағы мен семинарға барып келгенімді, одан кейін бала шағаның соңғы қоңырауы, әр қайсысының жаңағы киімі деген бар, үйдегі қонақ деген бар, біз өзіміз баратын қонақ деген бар. Айтылатын әңгіме өте көп. Бірақ шаршап жүргенімді, ұйқымның қанбағанын, үлгермей жатқанымды, олардың жетеу менің жалғыз екенімді, соның бәрін айтқым келеді, бірақ сол жерде үндемеймін. Үндемей жаңағы сол жыртық замогымен курткасын кигізіп жіберемін. Әйтеуір бүгін енді осымен бар, жаурақ қаларсың. Сол жерде айтады, әкел ана үйдегі ақшаны, мен қазір барамын да жұмыстың жанындағы торговый дүкеннен куртка сатып аламын дейді. Енді үйдегі ақшаның өзінің орны бар ғой. Анау бар, мынау бар, төлейтін бар, қыздың оқуы деген секілді бар. Сосын ол куртка енді алмағанын қалап тұрсам да, ақшаны беремін, жарайды енді ал деп. Сөйтіп үндемей жана мұп-мұмықан, томпиған қалыппен қалып қалғаннан кейін ол сыртқа шығады да, біраз уақыттан кейін түске дейін жүреді, түсте тамағын ішіп алады сол жұмысында, сосын телефон соғады. Куртка алмайтын болдым, мынаны жасатам деген сұрақ. Жаңағы телефон шығарылады, ә, дейін бетің бері қарапты ғой деймін.
Жарайтым, жақсы, күлкан, мен жөндетіп қоям. Ертең сен бүгін алып көл, сосын ертең сен демалған кезде жөндетіп қоям. Жақсы, дейді. Бір кезде кеш бата бастайды, бағанағы таңертеңге айтылған сөздерінің бәріне өкіне бастайды. Мен енді психологияны біліп алғам, білем қой, өкініш басталды деген. Сол кезде телефон соғады. Сен балалардың бәрін тамағын беріп дұрыстап қойып, екеуміз кешке моншаға барайық, монша дайындап қойдым, ертең демалыс күн, как раз моншаға барайық, дейді. Сөйтіп, кім жеңді болады аяқ жағында? Моншада лимон мен шай ішіп отқан Құралай ханым жеңеді. Егер де сол таңертең тұрған кезде бүкіл сол жаңа жұмысқа кетіп бара жатқан адамның артынан сізде бүкіл ішіндегі аргументтеріңізді, айқайыңызды, өміріңізді, зарыңызды, арыңызды, бәрін арыз-арманыңызды айтсаңыз не болады? Сол күні монша да жоқ, тыныштық та жоқ, ол және 2-3 күнге ұласады, сондай нәрселер болады. Сондықтан соғыс дегеннен ешқандай мемлекет бір пайда көрмеген. Отбасы деген шағын мемлекет, сондықтан соғыс, кез келген соғыс, сіздің жаңа бомбаңызды алып, гранатыңызды лақтырған соғыс, ол міндетті түрде сіздің отбасылық экономикаңызға зардап әкеледі. Сондықтан қыздар, келіншектер, бірінші жазық қоятын сіздерге заң, конституция, жарғы жазық қойыңыздар. Үйіңізде соғыс болмау керек. Ешқандай. Сіз мылтығыңызбен, гранатаңызбен кейбір апаларымыз бар, әпкелеріміз бар. Жеңгелеріміз бар, тіпті сіңілілерім де бар. Кейбірлері бар, жаңағы сразу бомбаларын лақтыратын, атомный бомбаларын. Енді ондай жерден бүкіл күйеу деген қайын жұртпен бірге неге түседі, радиацияға түсіп, бәрі полигонда өмір сүрген секілді болады. Ол байқұстардың түріне қарап кейбір отбасыларға қарайсында, шынмен жаңағы жеңгеміздің біраз атомный ядро бомбасын лақтырғанын түсінесің. Снайперлер бар. Снайпер жеңгелеріміз бар, олар деген дәлдеп тұрып осы бір чекеден зың дегізеді. Снайперлер болады ғой бір ана. Ол енді бір атқан кезде анандай бүкіл несімен атады. Енді ол кісілерде әлде елі тоқалға кетеді, елі төбесінің басына кетеді. Ондай снайперлерден енді тірі қалмайды ер адам. Ол енді мен былай мысалға алып сіздерге түсінікті болу үшін айтып жатырмын. Сондықтан отбасына ешқандай соғыс. Мүмкін ол, сіз ойларсыз, бүгін мен мықтымын, жасым 35-те, 40-та, менің қолымда жаңа госактым бар, техпаспортым бар, менің жағдайым жақсы, машинем бар, көлігім бар. Бірақ артынан баладан сынақ келеді. Күйеудің құйрығынан бір теуіп оны қуып жіберуге де, басына атомды ядролық бомба тастап, бүкіл қайын жұртпен бірге бәрін жоқ қуып жіберуге болады. Бірақ мына баладан құтыла алмайды екенсің. Семейная карма деген бар орыстарда. Сол нәрсе бір мына қалай айтсам екен, инфекция секілді. Сол семьяда қалып қалады екен. Сіздің неотработанный, сіздің істеп бітірмеген, сіздің аяғына дейін тапсырмаған емтиханыңыз келесі ұрпаққа өтіп кетеді екен. Егер сіз арақ ішетін күйеумен тұрып, онымен аяғына дейін өзіңіздің міндетіңізді атқарып, онымен екеуіңіз бірге проблеманы шешпей қалсаңыздар, ол ұрпаққа өтіп кетеді екен. Ұрпақ қиналады. Ал енді сіз балаңызды ертең құйрығынан бір теуіп ажыраса алмайсыз ғой. Бала деген ол сіздікі. Ал енді жасыңыз 50-ге келіп, 60-қа келіп, баладан қиындық көрген кезде ол бір екі есе, үш есе кәдімгідей үлкен қиындық болып табылады. Сондықтан жас қыздарға айтатыным, ең бірінші жаңағы сіздерге үйдің босағасына төбесіне жазып қоясыз ба? Көрінбейтін әріппен жазып қойып, өзіңізге ғана көрінетін әріппен соны оқып жүресіз ба? Бұл нәрсе сізге өте-өте-өте маңызды. Ешқандай үйде соғыс болмау керек. Ешқандай мылтық, оқ, ішіне бәрін кез келген нәрсені әйелдің миы жетеді. Әйелдің қабілеті, әйелдің қылығы жетеді. Ер адамды жаратушы солай жаратқан. Біздің әдемілігіміз, біздің қылығымыз, біздің махаббатымыз арқылы олар жаңағы бар нәрсені, қалаларды, Астананы, Алматыны, Берлинді, Москваны, бүкіл заводтарды, фабрикаларды барлығын әйелдер үшін жаратты. Әйелдер үшін жасап беруге жаратылған адамдар олар. Махаббат болса, бір сезім болса, ол нәрсені олар бізге әкеп береді. Сондықтан әрдайым айтам, жеңіліп барып жеңуді үйреніңіздер. Бұл видеоның атында жеңіліп барып жеңу деп қойсақ та керемет болар еді. Сондықтан жеңілуді үйреніңіздер. Ақ орамалыңызды алып ана соғыста сдаемся деп шығады ғой, сондықтан сдавайтесь. Мылтықтарыңызды өткізіңіздер, бомбаларыңыздың бәрін обезоруживайтесь, полностью бәрін тастаңыздар. Бүгіннен бастап жеңіліңіздер. Сол кезде сіз нағыз ұшпаққа шығатын, нағыз жұмақта өмір сүретін
мықты ханшайым, ханым боласыз. Енді осы соғыстан кейін тағы бір нәрсе айтылатын, ол енді өте маңызды ақпарат, бұл да номер 2 деп үлкен қылдырып жазып қойсаңыз болады. Мен сіздерге әрдайым айтам, қалам мен қағаздарыңыз, менің видео сабақтарымды оқыған кезде қалам мен қағаздарыңыз қастарыңызда болсын. Тағы бір сондай бір мәселе, еш қашан күйеу туралы басқа адамдарға әңгіме айтпаймыз. Мына ер мен әйелді жаратушы, менің ойымша ойлаймын да, бір нәзік жіппен оны психологтар да көп жазып жатады, коучтар жаңағы эзотерикада айтып жатады. Нәзік алтын жіппен байлап қойған. Сол байламның ішінде ол бір обруч секілді ойлаңыз. Ол мына әйел адамның өзінің энергиясы мындай бір обруч секілді бір энергетикаға тығылып тұрады. Сол жерге сол өзінің энергиясына жаратушы күйеуді береді. Күйеуді кіргізді сол обручқа. Сол обручта күйеуіңіз тұрса, сол мына энергетикалық обручтың ішінде әрдайым тұрсаңыз, сіз 30 жыл, 40 жыл, 50 жыл кәдімгідей алтын той, күміс той, бриллиант тойларыңызды, гауһар тойларыңызды жасайтын боласыз. Әрдайым күйеуіңізбен сіздің араңызда гармония болады. Соның ішінде тұрса күйеуіңіз. Содан шығып кеткен кезде тоқалға кету, басқа жерге кету, арақ ішу, нашақорлық күйеуіңіз ұстай алмай қаласыз. Бірінші күні сіз күйеуге шыққан кезде күйеуіңіздің көзін қараңызшы. Бүкіл Қазақстанды сізге алып бергісі келеді. Қазақстан тұрмақ жаңа 1 миллиард Қытайдың өзін сіздің аяғыңызға жығылғысы келеді. Сіз ыдыс жусаңыз қасыңызда ыдысты жуып, сіз қай жақта екен деп көзімен сізді қарап әрдайым. Тойға барсаңыз сізден жаңағы бүкіл соның байқайтын объектісіз боласыз. Ол неге жылдар өте кетіп қалады? Себебі сіз өзіңіздің энергетикалық жаңағы радиусыңыздан өзіңіздің шығарып алғандықтан. Әрдайым күйеуіңіз өзіңіздің ішіңізде болса, энергияңыздың ішінде тұрса, және балаларыңыз оның ішіне кіре береді. Бала деген 7 жасқа дейін, 14 жасқа дейін сіздің өзі автоматты түрде ол табиғаттың заңы сіздің ішіңізде болады. Мына 12-13 жастығаннан кейін балалармен проблема болып, жаңағы переходной возраст деп ол да бір отдельно тақырып болады. Мен енді орысша сөздерді қосып жатқаныма кешірім сұраймын. Сіздерге түсінікті болсын деп жаңа тез ақпаратты бергім келіп тұрады. Мына миға келіп жатқан ақпараттың жылдамдықтары мен мегабайттары мен тілдің жылдамдығы өте екеуі бір-бірімен сәйкес келмейді екен. Миыма келіп тұрған ақпараттарды осы айтып үлгерсем екен, қыздарға көмек болса екен деп ойлап отырамын да, жаңағы сөздеріммен келіспей қалып жатамын миыммен. Сол жаңағы 12-14 жастағы проблема болады балаларға неден? Себеп жаңағы тағы да сіз өзіңіздің обручыңыздан, өзіңіздің энергияңыздан балаңызды шығарып алдыңыз. Ол деген мысалы Wi-Fi-да телефонда мынандай толқындар тұрады ғой. Бір толқын, екі толқын. Wi-Fi керемет ұстап тұрған жерде Wi-Fi-дің тура қасында тұрсаңыз толық ұстап тұрады, иә? Жаңағы сотовый данный деп тұрады. Тек керемет суреттерді жібересіз, бәрі ашылады, жабылады, сообщениеларыңыз жіберіледі. Instagram, интернет, осындай YouTube каналдарды көріп отырасыз. Егер де сіз алыстап мына байланыс үзіле бастаған кезде бірақ та сызықтар қалады ғой, тура сол секілді да. Мысалы, күйеуіңіз сіздің энергетикалық байланысыңыздан үзіліп кеткен кезде ол сізді естуі, ол сізді сезінуі, ол сізді түсінуі алыстай береді да. Сіздің жіберген смс-тарыңыз кетпейді, ашылмайды, ода оның миында оқылмайды, ол сізді қабылдамайды, екеуіңіздің араңыз осылай үзіле бастайды. Ең соңында ол тіпті ажырасуға да келіп соғады. Сондықтан бірінші күні сіз үйленген кездегі көздер, үйленген кездегі сөздер, үйленген кездегі сезімдер қалу үшін сіз сол ең бірінші өзіңіздің энергетикалық обручыңызды ұстап тұруыңыз керек. Енді осы энергетикалық сіздің толқыныңызды, радиусыңызды, обручыңызды ұстап тұру үшін сізге не керек? Соны бұзатын нәрселер нелер? Ең бірінші ол ер адам туралы жаман ойлар. Біздің қыздар өзі әрдайым оймен қазір тіпті сөз тұрмақ ойды түзеу керек дейді. Ешқашан күйеуіңіз туралы жаман ой ойламайсыз. Қай кезде ойлайсыз? Ажырасып кеткен кезде. Егер сіздің планыңызда, жоспарыңызда осы бір 5 жылдыққа осы күйеумен тұрамын деген ой болса, ешқашан миыңызға тіпті біреу келіп сіздің күйеуіңізді жамандап тұрса, сіз оны жақтауыңыз керек. Ол өте оның бір жаман жерін тауып алуыңыз керек, жақсы жерін. Біз мысалы күйеуге шықтық қой оған. Әйтеуір бір жері ұнады ғой. Қай жер болсын ұнады, үйлендік, әйтеуір ұнады, әйтпесе сіз шықпас едіңіз ол күйеуге. Ал бірақ жылдар өте неге оның минустары көбейіп кетті? Себебі сіздің ойыңызға инфекция түсті. Ол деген шариғатта да, исламда да айтып жатады, шайтан сізге сыбырлайды. Араңызға шайтан кіріп кетті. Мына ер мен әйелдің арасында әрдайым үшінші бір нәрсе болады. Ол
не ол шайтан, не ол Құдай. Сондықтан қазір өзіңізге не жасаңыз, анализ. Сіздердің қасыңызда кім тұр? Алла ма, әлде жаңа алтарыпты албасты ма? Егер сіздің ойыңызға әрдайым күйеуіңіз туралы жаман ойлар кіре берсе, менің күйеуім сұмырай, менің елдің күйеуі бай, менің бабай қолынан түк келмейді, ана кластасыма күйеуге шығуым келеді, ана көршіме күйеуім шығып, наған мен қайықтан келдім деген ой келсе, сізге шайтан сыбырлап тұр. Сіз Құдайдың ісіне қарсы шығып тұрсыз. Алла тағала сондай мықты 18 мың ғалам ұстап тұр. Қазір мұна ауаны беріп тұр. Мына ауаны қазір бізге 5 минутқа жоқ қып тастаса, біз мына жақта қатқан тауық сияқты қата қаламыз. Осы нәрсенің бәрін планеталарды, өзіңіз оқыған 9 планета бар ғой, неде? Биология ма, қай сабақта? Астрономияда оқыған, иә? Жерді, күнді, айды, Платон, немен анау? Плутон, Сатурн, Меркурий, Венера. Бәрін әден бір қалыпта ұстап тұрған Алла тағала, тура сізге келгенде, сізді үйлендірер кезде шатасып кетті деп ойлайсыз ба? Сонда сіз сөйтіп ойлап тұрсыз ғой. Бекер мен осы жігітке күйеуге шықтым дегеніңіз, Аллаға қарсы айтып тұрғаныңыз. Бүкіл әлем әдемі қалыпта қыс, қыстан кейін көктем, көктемнен кейін жаз, сан жылдар бойы ұстап тұрған нәрсе, тура сізге келген кезде Құдай шатасып кетті деп, сіз Құдайға қарсы шығып тұрсыз. Сондықтан ең бірінші ойыңызды тазалаңыз. Ойыңызды тазалай алмайсыз ба? Құранның сүрелерін оқыңыз. Фатиханы бір рет, ықыласты үш рет жаттаңыз. Мен әрдайым посттарымда шығарып, суреттерін қойып атам. Алланың 99 есімін жаттаңыз. Миыңызды тазалаңыз. Психологтарды айтады, мидағы ойларды тазалау үшін не бір классика музыкаларды тыңдаңыз, не Құран сүрелерін әркім өз религиясында деп жазып жатады батыстың психологтары. Бізде дайын тұр. Алла тағала Құранды мешіттің жанына барыңыз, немесе қазір интернетте өте көп, менің посттарымда да өте көп. Жаттаңыз Алланың 99 есімін. Ойды тазалаңыз. Ойыңызға келді ма бір нәрсе? Я Аллам, кешір, мен қазір саған қарсы келіп жатырмын. Мен осы не үшін күйеуің деген басыңдағы алтын тәжің деп мен айтам. Не үшін күйеу деген ол күйеуді риза еткен, Құдайды риза еткен деп айтам. Себебі сіз Құдайдың істеп қойған, сізді некесін қиып қойған некені қазір қарсы шығып тұрсыз. Соны түсінбей тұрсыз. Құдай, сен дұрыс емес істедің. Сен маған осы жігітті бердің, лучше сен маған ана Назарбаевтың баласына неге мені үйлендірмедің? Неге мені жаңағы Тасмағамбетовтің тұқымына үйлендірмедің деп? Егер сіз соған лайық болсаңыз, мүмкін Құдай сізді мықты отбасыға, керемет азаматқа үйлендірер еді. Вот неге лайық болдыңыз, сол сізге келді. Сондықтан ең бірінші ойды тазалаймыз, Құдайға қарсы шықпаймыз. Қарсы жаман ой келе қалды ма, дереу сол нәрсені, ол бір мына бір психологтан оқығанында бар. Ол ойдан мына шығу деген бір кнопка жазылып тұрады ғой. Қай жерге бір ғимараттарға кірсеңіз, выход деп тұрады, қызыл мен текесінде жазылып тұрады. Выход мына жақта деп, немесе стрелка көрсетіп тұрады, иә? Выход мына жақта. Өзіңізге қызыл кнопка жазып алыңыз. Бұл психологиялық техника. Миыңызда қызыл кнопка жану керек. Выход деп. Орысша сізге сол тез келсе, сол ой, соны жазыңыз. Немесе шығу деп. Прям сол сигнал жағып тұру керек. Шығу. Шығам мен ойдан. Мына ой маған керек емес. Бұл ой мені жақсылыққа келмейді. Бұл ой мені тек қана ажырасуға келеді. Бір таңғалатыным, қыздар ажыраспайды, бірақ күйеулерін жамандайды. Бұл нәрсе өте дұрыс емес, қате нәрсе. Мына жерге прям қып-қызыл қып өзіңізге стрелка жасап қойсаңыз болады. Қате ол заңға томпақ, Құдайдың құдіретіне қарсы шығып тұрған нәрсе деген сөз. Сондықтан ең бірінші ойды тазалаймыз, екінші сөзді тазалаймыз. Сізде кәдімгі радиус бар. Оны қазақ үйдің оғы секілді елестетіңіз. Сіз күйеуіңіз туралы, қайын жұртыңыз туралы, қайын жұрт туралы арнайы бір үлкен бір 2-3 параграф қылып, 2-3 сабақ қылып видео сабақ өтем. Ал енді қазір күйеу туралы айтқан кезде, ол сіздің оғыңыз, радиусыңыз, оғыңыз мына киіз үйдің шаңырағы секілді оғыңыз тұр, есігіңіз жабық тұр. Сіз күйеуіңіз туралы бір нәрсені айтқан кезде, оғыңыздан жаңа оқтарды жұлып алып, керегеңізден оқтарды жұлып алып лақтырғанмен тең. Шаңырағыңыз, мына уықтар түскен кезде шаңырақ ортаға түседі ғой, сол секілді. Әрбір уықты сіз өз қолыңызбен мықтылап керісінше байлап қанат дейді ғой, алты қанат қазақ үй дейді. Одан да көп қазақ үй, өзіңіздің үйіңізді, отбасыңызды мықтып, керегең кең болсын, терезең кең болсын деп, шаңырағың биік болсын деп қазақ не үшін бата тілек айтады. Сіздің керегеңіздің кең болуына, жаңағы радиусыңыздың, вайфай толқындарыңыздың осы бір керемет жұмыс істеп тұруы үшін сіз күйеу туралы тірі адамға тіс жарып айтпайсыз.
тіпті басыңызға келіп, жаңағы жамандықты алып, ұрып, басқа елді әкеп жатса, ажыраспай отырсыз ғой. Негізі ажырасыңыз, егер қолыңыздан келсе, шамаңыз жетсе, санаңыз жетсе. Ажыраспайды қыздар, маған хат жазады, ажыраспаймын, ажырасамаймын, ұяламын, балам үшін. Міне, балаң үшін тұрсың ба? Бүгіннен бастап өзіңе конституция, заң жаса, отбасылық заң. Ешкімге тірі адамға күйеуің туралы әңгіме айтпайсың. Күйеуің не істеп жатыр, қандай қызмет істеді, қанша ақша келді саған, қай жерде істеп жүр, не істеп жүр, екеуінің арасында болған нәрсе сугубо личная информация. Прям андай жаңағы мен сіздерге шығу дегенді жазған секілді, совершенно секретно деген бір штамптар болады ғой. Күйеуіңізбен араңыздағы болып жатқан нәрсе совершенно секретно, ол тіпті сіздің мамаңыз болса да, туған әпкеңіз болса да, ол нәрсеге прям не дейді андай құпия деген нәрсені жазып қойыңыз. Екінші сізге жанып тұратын кнопка, мына жерде жанып тұрады, экранда жағып болса бола ма? Совершенно секретно, құпия нәрсе. Ол нәрсені сіз бір аузыңыздан ашпайсыз. Күйеуіңіз сізге қандай сөздер айтты, сіз оған қандай сөздер айттыңыз, күйеуіңіз қазір не істеп жүр, сізге не айтты, сізге қазір отбасының оғын, жаңа вайфай толқындарыңызды мықтылап алу үшін бір тірі адамға өзіңіздің оғыңызды, өзіңіз керегеңізді, өзіңіз қолыңызбен лақтырып, сындырып, шаңырағыңыздың ортаға түсуіне негізі әйелдер өздері кінәлі. Сол екінші нәрсе міне, осыны жасап қойсаңыздар болады. Осы нәрсе сізде бір жарғы, конституция, өмірлік заң, отбасылық заң, кәдімгі сіздің мына вайфай толқындарыңызды көбейтуге, күйеуіңізді өзіңіздің радиусыңызда сақтап тұруға. Егер күйеуіңіз сіздің өзіңіздің жаңағы толқыныңызда, өзіңіздің махаббат, сезім өзіңіздің толқыныңызда болса, ешқашан ол сізге изменять етпейді, көзіңізге шөп салмайды. Ешқашан басқа жерге кетпейді. Оның күні бойы ойы да, мына бір кинода бар ғой, Царевна, не дейді, ана Иван Васильевич меняет профессию деген кинода, жаңағы шал өзінің басқа Иван царь болып кетеді ғой, патша болып кетеді, сол кезде айтады ғой, Царевна завлекали, не поддался деп. Сол секілді мықты кендей жұмақтан хор қыздары келсе де, ол сіздің толқыныңызда жүрген еркек, ешқашан басқа қалаға, басқа планетаға кетіп қалса да, әрдайым миы түйсігімен сіздің жаныңызда болады. Сізге тамақ беруге, сізге киім әкеп беруге, сіздің балаңызды бағуға, сіздің үйіңізде қай жерде жүрсе де, 1000 километрде жүрсе де, ойы, көңілі бәрі сол өзінің әйелінде болады. Я ғой, мен тыңдап отырған ер азаматтар я дейді. Ал енді бүгінгі менің сабағымның нақты қорытындылай келе мен сіздерге айтам, соғыс болмау керек, ешбір отбасында соғыс, морально-психологиялық соғыс болмау керек. Соғыста келетін біз әйелдер өздеріміз, түсініңіздер ғой. Екінші, керегеміз үгілмеу керек. Бір-бірлеп өзіңіздің оғыңызды алып сыртқа лақтырмауыңыз керек. Құрбыңызға, туысыңызға, жан подружкам деп қыздар айтып жатады, осы жан подружкам осы мені түсінеді. Ешқандай күйеу туралы айтсаңыз да тек жақсы жағын айтуыңыз керек. Бір шетінен сіз анаңызға ол туралы, күйеуіңіз туралы әңгіме айтқан кезде, анаңыз сізге ешқандай көмек бере алмайды, оның жүрегін ауыртасыз, қан қысымын көбейтесіз, ол сізге ешқандай көмек бере алмайды, сіздің тіпті мүмкін кейбір аналар болады, ажырасуға ықпал етіп қояды. Ол сізді өте жақсы көргеннен кейін, ол сізді өте қатты өзі көмектескісі келгеннен кейін, мұндай сұмырай күйеумен тұрғанша үйімде тұра берші деген ой пайда болады анаңызда. Сондықтан екінші нәрсе, күйеу туралы тірі адамға тіс жармаймыз. Үшінші нәрсе, өзіміздің радиусымызды, вайфай толқынымызды ұстап тұруға тырысамыз. Жаңағы біздің вайфай толқынымыздан сөгілуіне, одан ақпарат ағылуына, біз оның байланыстың үзілуіне өзіміз жаңағы тілмен көмектесе дегеміз. Бұдан кейінгіде сабақтарда мен сол вайфай толқындарды ұстап тұруға, оны көбейтуге, оны керісінше үзіп алмауға мен сіздерге тағы да кеңестер беретін боламын. Ал бүгінгі кеңес тіл. Күйеу туралы ешқандай ақпарат шығып кетпеу керек. Совершенно секретно, құпия. Сіздің отбасылық құпияңыз. Үлкен печатпен, үлкен бір нәрсемен жабық тұратын ақпарат ол. Сол енді бүгінгі айтылған әңгімелердің сіздер бір қорытынды жасап, өздеріңіздің өмірлеріңізге тәжірибе арқылы практиковать ету дейді ғой. Білген жақсы, бірақ оны өмірде қолданған ол одан да жақсы. Көп нәрсені білеміз, сізде менің қазіргі айтып жатқан нәрселерімді білуіңіз мүмкін, бірақ соны өміріңізге қолдануға мен бір себепші, әсерші болғым келеді. Көп нәрсе әсер етеді адамға, адамның жүректегі толқындарын бір, не дейді мандай, мида бір шылчок болады ғой,
нейрондар қозғалысқа түседі. Сондай нәрсе болса екен деп ойлап тұрмын. Сіздермен бірге болған Құралай ханым, менің инста парақшама жазылыңыздар. Және менің осы YouTube каналымдағы Құралай ханымның видеоларына подписаться деген бөлімге басып, оның қасында қоңырауға басып қойсаңыздар, жаңа сабақтар әрдайым сізбен бірге болады. Сізге SMS-тар келіп тұратын болады. Әрдайым менімен бірге болыңыздар. Әлем сізбен әдем болсын.